25-ші Наурыз күні Ресейдің Кемерово қаласында орын алған қайғылы оқиға бәріміздің қабырғамызды қайыстырды. Ойын сауық орталығындағы өрттен 64 адам көз жұмды. Қаза тапқандардың 41-і балалар. Біз бұдан сабақ алуымыз тиіс. Қазір еліміздегі қоғамдық орындарда өрт қауіпсіздік шаралары өткізіліп жатыр. Осы мақсатта бүгін студиямызға Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті, мемлекеттік өрт бақылау және профилактикалық қызмет басқармасының бас маманы Әлібек Анарбекұлын шақырған болатынбыз. Хош келдіңіз. Өткендегі оқиғадан кейін біздің елде де біраз тексер жұмыстары жүріп жатыр екен. Ол қандай жұмыстар, соны нақты тоқталсаңыз. Өкінішке орай, көрші мемлекетте осындай қайғылы оқиға жағдай болды. Оған біз бәріміз ортақпыз. Бүгінгі таңда сол оқиғаға байланысты біздің елімізде, біздің Астана қаламызда қазіргі таңда насихаттау, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Негізі Астана қаласында өте ірі 9 сауда орталықтары бар Астана қаласында. Оларда жалпы жылына бір рет тексеріс жүргізіліп отырады. Олар болса критериялар бойынша жоғарғы деңгейдегі критерияға жататын объекттер санына тізіміне жатқызылған. Соған байланысты жылда тексеріс жұмыстары жүргізіледі. Тексерістен басқа жылда оқу-жаттығу жұмыстары жүргізіледі. Жалпы Астана қаласында білім беру мекемелерінде жоғарғы критерияға жатқызылған. Соған байланысты жылда тексерістер өткізіледі. Білім беру мекемелерінде де ол тексерістерде нұсқаулар өткізіледі. Мұғалімдермен, балалармен түрлі ойындар өткізіледі. Біздің департаментіміздің басшылығымен жас құтқарушылар жаса құрылған, әр мектепте бар. Соның дұрыс жүргізілуін балалар арасында қадағалаймыз. Жұмыстар қай уақытта өткізіледі екен? Күндізгі уақытта ма? Әлде адам жоқ, түнгі уақытта мекен? Оқу-жаттығулар жүргізудің жоспарлары бар. Жоспарында ол қыс мезгілі болуы мүмкін, жаз мезгілі, күз, көктем, сол сияқты жұмыс күндері жасалады. Жалпы келген қонақтар оны біле бермеуі мүмкін, бірақ хабарланады, алдын ала сондай жұмыстар жүргізеді, көрінеді. Оны теледидардан насихаттап көрсетеміз. Интернет ресурстарында көрсетіледі. Мінеке, мына суретте көрсеткендей. Жалпы енді сарапшылар өз таңнан көрші елдің мамандары қарап, бірнеше болжамдар жасап жатыр. Енді жақсы, жаман айтпай жақсы жоқ. Егер осындай жағдай туындаған кезде балалар нені білу керек, ата-аналар нені білу керек, қандай әрекетте болу керек? Ең бастысы сыртқа шығудың амалын табу керек. Жолды біліп, ең бастысы шыққандай паниковать етпей, мүмкіндігінше егер де өзінің орналасқан жерін айтып, егер шыға алмайтын жағдай болатын болса, қазір телефон жиі қолданылады ғой. Телефон арқылы звондап, осында жерде орналасқам деп хабарын беру керек. Сонда яқы жаңағыдай үлкен орталықтарда қосымша шығатын есіктер болады, шығу жолдар болып табылады, есіктер сыртқа шығатын. Оларға жылдам ашатында етіп, мұсқаулар жүргіземіз. Енді көбіне балалар ойнайтын жер, ол жоғарғы қабаттан орын алады. Көп деген ойын сауық орталықтарында солай ғой. Ал бұл мәселеге қалай қарайсыздар? Ойын сауда орталықтарында, ойнау алаңдарында біздің талаптарымызға сәйкес, бірінші қабатта, немесе екінші қабаттан жоғары емес орын алысқан жалпы. Оларға біріншіден шығу жолдарымен бірге оған да қатты көңіл бөлінеді. Неден жасалғанын, ол жана ма, жанбай ма, жылдам жана ма, сол материалдарға қаралады. Сол мекеменің, соны ұйымдастыратын мекемелерге нұсқаулық жүргізілеміз. Өрт болған жағдайда қандай телефон номерге хабарласу керек? Өрт болған жағдайда 101 және 112 номерлеріне хабарласу қажет. Көбінесе сол ата-аналарының дұрыс емес қараусыз балалар тастап кеткеннен болады. Сыртынан жауап кететін ата-аналар болады. Яғни біз ата-аналарға нақты кеңес айтайықшы, маманның кеңесі. Қолына шырпы ұстауға,
қолына шырпы ұстауға, өздерін кішкентай балаларды қараусыз тастап кетпеуге, бана үйлеріңізде балаларды тастағанда тамақты жағып кетпеуге, көбінесе сонда улану жағдайлар болады. Кейде тоқтанда болып жатады. Тоқтанда болады. Үйдегі электр жүйелерін дұрыс істеуін, соның бәрін ескеру керек. Балаларға айтып түсіндіру керек. Ата-аналарға жақсы пайдалы кеңес айттық деп ойлаймыз. Сақтансаң Құдай сақтайды дейді. Әрине, сақтықта қорлық жоқ. Маманның айтқан ескертпелерін естеріңізге сақтай жүріңіздер, құрметті ата-аналар. Өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Еңбекте табысты болыңыз. Жамандық болмасын, жаман хабар естімейік. Рахмет. Әрқашанда барлығы бізде жақсы болсын. Көп-көп рахмет.